Ұлы Отан соғысында ерен ерлік үлгісін көрсеткен майдангер ұшқыш халық қаһарманы Хиуаз Доспанованың жорық жолында жазған күнделігі жеке кітап болып басылды. 2000 данамен шығарылған жинақ халқым үшін және подкомандованием Расковой деген екі бөлімнен тұрады. Кітаптың тұсаукесері бүгін батырдың туған топырағы Атырау облысында қазақ баспагерлері мен республикалық бұқаралық ақпарат құралдары басшыларының бас қосуы барысында өтті.